Ешқашан жоспарламайым, неге десеңіз, орыс тілінде басқаша бар ғой бір әне мақал. Хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах, деп. Содан соң, Алла Тағаланы күлдірейін десең, жоспарларыңды айта ғой, деп, сөйтіп айтады ғой енді. Содан соң, жоспарлы болса да, оны ешкімге айтпайым, ішімде Алла бұйырса, Құдай қаласа, деп, сөйтіп жүрем. Жоспарларымыз болса да, енді оны айтуға керек емес, деп, сөйтіп. 2000 жылы мен, ой, менің 20 жылдығыма арналған концерт, концерт, жасайым концерт, сөйтіп жүргенде, жол апатына түскенім қалай болды. Сонда Алла Тағаланы үстінен бүйтіп қарап тұрып, тоқта, мен айтқанда сонда болады концерттің, деп сөйтіп айтқаны болған ғой. Содан соң оны айтуға, мен жасаймын, Құдай қаласа, Алла бұйырса, демеушілер болса, ол екінші сұрақ, демеушілер болса, неге десеңіз, ондай концертті өткізу, ол ақша табу емес. Сосын маған сондай сұрақ қоятынды, осындай сумасшедший нәрселерді қайдан табасыз дегенде, сонда мен айтам, көп таныстарым бар, туыстарым да бар, подружкаларым да бар, шетелден бір неме әкелсе, есі дұрыс адам келмейтін болса, онда Нұрмағамбетовасыға звандаңыз, деп сөйтіп айтатынды, сондай да бар. Сонда мен, неге десеңіз, мен ешкімнен де, ештеңеден де қорқпайым, бірақ өзіме жарасса. Жараспаса, қандай мода болса да, қандай бренд болса да, маған жараспаса, онда мен ешқашан кимеймін. Ал өзіме жарасат десе, онда кием. Мына жігітіміз кездескенде, солай басқалар сияқты, екінші күні тұрмысқа шық деп айтты. Мен сондай ыза болғаным, мен айттым, менің қолымнан ештеңе келмейді дедім. Әнді тастамаймын дедім, фамилиямды өзгертпеймін дедім, қолымнан түк келмейді дедім, тамақ тапсырмаймын дедім. Сонда, ой, маған ішінеңе керек жоқ, деп айтып, фамилияң маған керек жоқ, әніңді айта бер, деп, сөйтіп айтып, өз қолымнан бәрі келеді, деп, расын айтайын, тамақ жағынан, сол жағынан менен бейік тұрады. Менің әкемнің айтқан сөзі, жарқырамаш қызым қорқам, деп сөйтіп айтқан сөз осы кезгейдің есімде. Сонда мінеке әкемді жақсы сүреті де жоқ. Қасында болып, интервью де жоқ, соған өкінем. Бәрі көрсетіп атыр ой, әкелерін, аналарын, мен демінеке анаға арналған бағдарламар болды ғой. Сонда қарасам, біздің жап-жасы жұлдыздары, аналары мен жасты. Оларды көрсетіп атыр аналар қасында, ботокс-мотс, сонда үлкен біздің әншілердің аналары осы үй қасында болғанда, сонда сол уақытты, неге өткізіп атыр, неге шақырмайды екен, неге біздің де аналарымыз есте қалсын деп, бәрі халық көрсін деп, солай ғой мінекей.